Достар, қалайсыңдар? Менің атым Сәния, бүгін мен бүгін сіздерге ютубта қалай келгенін айтамын. Ең бірінші санасылды Асма Фея билейді. Юлтаза кетті. Мен алдымен ютубтан видеолар көрдім. Мен кейін деге блогер болғым келеді. Мен сөйтіп анамды 2019 жылы тамызда аштым. Сөйтіп мен ең бірінші видео алдым. Видео содан түсірдім. Мен суреттерді бір-бірінен қосып түсірдім. Кейін мен камерадан түсірдім. Камераны ұстап өзімді түсірдім. Сөйтіп мен монтаждау үшін видео содан істедім. Өзімнің ең бірінші челленджім ол менің 24 сағат манежде болдым. Сіздер оны асып тұруыңызға болады. Ссылкасын описаниеге қалдырамын. Мен ең көп блог түсірдім. Кейіннен мен өзім сай айттым, сұрақталды. Өзім сайы фа айттым. Өзім сайы в описании. Мен сәнеде сен дабодан етті бөлім түсірдім. Мен хәне кейіннен вайн түсірдім. Мен басында қалай түскенін білесіңдер ма? Мен камераны алдым, телефоннан түсірдім. Мен ол кезде тусақтарды түсіретін едім. Кейін бізде YouTube канал ашты. Ең бірінші мен WhatsAppта каналымды жібердім. Одан кейін мен каналымда 3-4 адам ашылды. Біздің WhatsAppта көп адам төледі. 60. Тәсілде 60-тан көп адам. Сіздерге көп-көп рахмет. Одан кейін мен вайн түсірдім. Біреу. Мен кейін вайндаут асып төлеуге болады. Достар, сіздер красный кнопканы басуыңызды ұмытып кетіңіздер. Осыны түсір сатты басым деп тұр. Достар, сіздер білесіңдер ме? Менің алдасты видеоларым 30 15 30 секундтан тұрды. Тәсілші 5-4 минуттай видео түсірем. Мен сіздерге көп видео түсіріп, және де әдемі монтаждауда істеймін. Мен бұрындары видео сонымен істедім. Тәсі Винсот. Инсот. Бүгінгі видео ұнаса, лайк басып, арнама қосылып кетіңіздерші. Онда сау болыңыздар.